әлемге аты әйгілі кәріс актері Ли Мин Хо жайлы не білесіз? Оңтүстік Корея жұлдыздары әлемдік шоу-бизнесті күннен күнге бағындырып келеді. Сондай-ақ үлкен атаққа қол жеткізген өнер иелерінің бірі танымал актер Ли Мин Хо. Өзінің сымбаты мен дарындылығының арқасында күллі әлемге әйгілі. Ол 1987 жылы 22 шілдеде Корея Республикасының астанасы Сеулде дүниеге келген. Көптеген ата-аналар балалары айтарлықтай тез дамиды деп ойлайды. Ли Мин Хо расымен де зерек бала болған. Табиғат оның келбетті етіп жаратқанына қарамастан ол ұзақ уақыт ұялшақтықтан жапа шеккен көрінеді. Ата-анасы қарапайым ғана ұлдарының болашақта әлемдік жұлдызға айналатынын тіпті ойламаған. Ли Мин Хоның әкесі оның бала күннен спортқа баулып өсірген, сондықтан ол футбол мен таэквондо сабақтарына қатысқан. Сол жылдары Ли Мин Хо пір тұтқан Криштиану Роналдудың жетістіктері кішкентай спортшыны өмірін футболмен байланыстыруға жігерлендіреді. Баланың ұмтылысы зая кеткен жоқ. Көп ұзамай ол жасөспірімдер құрамасынан өз орнын тапты. Дегенмен, кенеттен алған зағым Ли Мин Хоның аңсаған мансапқа жетуге тосқауыл болды. Орта мектептегі жылдар жас жұлдыздың өзіне деген көзқарасын түбегейлі өзгертті. Қыздар мен агенттіктердің шектен тыс назары Ли Мин Хоның өзіне деген сенімін арттыра түсті. Ол кішігірім қадамнан бастауды жөн көріп, фототүсірілім жобаларына қатысады. Кейіннен сәнқой жігіт тұрақты жұмыс пен жалақы алуға мүмкіндік беретін Starhouse Entertainment компаниясымен келісім шартқа отырады. Мектепті тәмамдаған соң ұзақ ойланбастан кино мен телевизия саласын оқытатын жекеменшік Сеул университетіне құжаттарын тапсырады. Сол кездің өзінде Ли Мин Хо өмірін шығармашылықпен байланыстырғысы келетінін түсінген. Атышулы жұлдыздың жанкүйерлері үнемі ол туралы жаңа ақпараттар іздейді. Назарларыңызға кәріс жұлдызы жайлы кең тараған ақпараттарды ұсынамыз. Ли Мин Хо өзінің шымыр денесін мақтан тұтады. Оның бойы 186 см, салмағы 85 келіден жоғары көтерілмейді. Әйгілі жұлдыздың сүйікті асы жайлы алып қашпа әңгімелер көп. Ең жиі кездесетін ақпарат актер ащы чили бұрышы қосылған сиыр етінен бас тарта алмайды екен. Ол бала күннен спортпен шұғылданса да әлі күнге дейін жүзуді білмейді. Кофе Ли Мин Хоның әлсіз тұсы. Ол күніне сергіткіш сусынның бірнеше шынаяғын іше алады. Жануарлардан иттерді ерекше ұнатады. Өмірде Ли Мин Хоның екі ережені ұстанады. Әрдайым үлкен жетістікке ұмтылу және ешқашан еңсені түсірмеу. Ли Мин Хо түскен дорамалар бүгінде рейтингтің ең жоғары телехикаялар болып есептеледі. Алайда мұндай жетістікке актер бірден жеткен жоқ. 15 жасынан бастап дарынды актерлерді бірнеше эпизодтық рөлдерден көруге болады. Бұл жұлдыз болу үшін керемет бастау деу қиын. Дегенмен осы рөлдердің арқасында Ли Мин Хо баға жетпес тәжірибе алды. Жұлдыздың алғашқы маңызды жұмысы Пак Бо Йон мен Ли Мин Хо үшін дебютқа айналған мектеп ауласының құпиялары телехикаясы болды. Басты рөлдерді сомдаушылар осы уақытқа дейін көрермендерден тиісті баға алмаса да, аталған дораманы жылулықпен еске алады. Жігіттің алға қойған мақсаттарын 2016 жылы бұзуы мүмкін болды. Ол жол апатына түсіп ұзақ уақыт емдеуден өтті. Түсірілімнен тыс өткен 1,5 жыл ішінде жігіттің рухы сынбай, керісінше беки түсті. Ли Мин Хо емделіп жіберіп алған дүниелерін орнына толтыру үшін барынша тырысып бақты. Жұлдыз барлық жобалардан шақыртулар ала бастады. Алайда қайтадан Пак Бо Йон мен Алға Скумбрия алға атты дораманың түсірілім алаңында бірлесті. Тұр және біздің ағылшын тілі оқытушысы атты жобаларға қатысқан. Бірақ нағыз танымдылық актерге 2009 жылы Жігіттің сабаздары телехикаясы экранға шыққан кезде келді. Бұл кенеттен атақты болып оянған сәттердің бірі болды. Аталған телехикаядан кейін Ли Мин Хоның өмірінде түрлі марапаттар мен жобаларға шақыртулар пайда бола бастады. 2010 жылдан бастап Ли Мин Хо сұранысқа ие әртістердің бірі болған сонша, ол өзінің ұсынылған 10 жобасының ішінде өзі қатысқысы келетінін ғана таңдайтын болған. Осылайша жанкүйерлер оны жеке артықшылық, қалалық аңшы, соңғысы тіпті Қытайда үлкен сұранысқа ие болды және сенім телехикаяларынан көре алады. 2013 жылы Жігіттің фильмдер жинағын мұрагер кәріс телехикаясы толықтырады. Тағы бір танымдылық толқыны Ли Мин Хоны басып әкетті. Тіпті оның құрметіне Шанхайда балауыз мүсіні орнатылды. Ли Мин Хо өзіне сенімді сүрбойдақ бейнесімен әйгілі. Жас жігіт өзіне қысқа бойлы, ақылды да көңілді қыздар ұнайтынын айтқан. Ли Мин Хо кездескен қыздардың аталған қасиеттері бар ма екен, көрейік. Пак Мин Йон жұлдыз жеке өмірін жасырып, егжей-тегжейлі талқылауды ұнатпаса да, қалалық аңшы дорамасындағы әріптесімен болған қарым-қатынасты жасырын ұстау мүмкін емес еді. Жұлдызды жұптың қарым-қатынасы 1 жылға жуық уақытқа созылды. Тығыз жұмыс кестесі олардың
бір-бірімен көрісуіне кедергі келтірген соң екеуі айырылысып кетті. Алайда ештеңеге қарамастан жастар достық қарым-қатынастарын сақтап қала алды. Жанкүйерлер Ли Мин Хо мен Мисс А тобының әншісі Пе Су Джи лақабаты Сюзи арасында махаббат сезімі жайлы айта бастады. Бұл қарым-қатынасты тұрақты деу қиын еді, бірақ сонда да әртістер сезімдерін сақтап, жанкүйерлер үшін тәтті жұп бола алды. Олар отбасы болу үшін шешім қабылдап, үйлену тойларын жоспарлап қойды деген қауесеттер де тарады. Алайда кейін анықтағандай, мұның бәрі тек алып қашпа әңгіме болып шықты. 2017 жылы Ли Мин Хо мен Пек Су Джи қарым-қатынастарын аяқтағандарын жария етті. Әртістің жанкүйерлері сүр бойдақты әлі күнге дейін жаңа қызбен байқамаған. Түсірілім алаңдағы әріптестерімен көңіл жарастырады деген қауесеттерге қарамастан, Ли Мин Хо өзінің шынайы махаббатын іздейді. Басылымдарда Ли Мин Хо Сюзимен қайта қосылды деген ақпараттар тарады. Мұның шын өтірігін уақыт қана көрсетеді.